Сәлеметсіздер ме, құрметті тіл білімі YouTube арнасының көрермендері. Бүгін біз педагогика пәнінен квалт-тест қарастыратын боламыз. 2023 жылдың соңғы келген нұсқалары. Әдістесі педагогика оқыту әдістемесі бойынша. Бағалаудың барлық түрлеріне тән 3 сипаттама бар дейді. Жалпы бұл үшеуі де 3 сұрақ болады. Біріншісі жаңағы қадағалау, екіншісі қорытынды, үшіншісі интерпретация деп келеді. Бағалаудың барлық түрлеріне тән 3 сипаттама бар. Қадағалау сипаттамасына сәйкес келетін мұғалім әрекеті, оқушының сұраққа жауабын тыңдау. Бұл бірінші сұрақ болып келеді. Екіншісі мынандай болады. Бағалаудың барлық түрлеріне тән сипаттамалардың бірі болып табылатын қорытынды, яғни оқушының жауабына сәйкес шешім қабылдау. Жалпы көбісі осы 3 сұрақтан қателесіп жатады, сондықтан бұл 3 түрлі сұрақ. Бағалаудың барлық түрлеріне тән 3 сипаттама бар. Осылай келеді. Бірақ біз ажырата білуіміз керек. Қадағалау, қорытынды және интерпретация дегенді. Интерпретация дегеніміз сипаттамасына сәйкес мұғалім әрекеті оқушының жауабын критерийге сәйкестендіру. Міне осыны нақты біліп алуларыңыз қажет. Ары қарай ең үздік оқушыларды анықтаудағы қызығушылығын арттыру үшін олар күрделі ойын мен тапсырмаларға ұмтылады. Сипаттамасын сенімді өлшеммен сәйкестендіріңіз. Приман айтқан, бұл әрине күрделілікке деген сүйіспеншілік. Екінші сұрақ, бағалаудың барлық түрлеріне тән сипаттамалардың бірі болып табылатын қорытындыны көрсетіңіз. Жаңа біз не дедік? Қорытынды әрине оқушының жауабына сәйкес шешім қабылдау дедік. Табысты жұмыс істеуге мүмкіндік берген дағды мен білімді жаңа жағдайларға сәйкес пайдалана алу қабілетін көрсетіңіз. Ұқсастық бойынша пайымдауы. Үйренген әдістерді және ережелерді түрлі нұсқада пайдалану Блум таксономиясының қай қадамына сәйкес екенін көрсетіңіз дейді. Қолдану. Мұғалімге ағымдағы сабақты талдауға және қадағалауға негіз болатын педагогикалық іскерлік. Оқушының оқу материалын меңгеру тереңдігін байқау. Педагогикалық жаңалықты жасау, игеру және пайдалануға негізделген мұғалім қызметі инновациялық бағыттылығын көрсетеді. Оқытудың ғылымилық принципі. Оқушылардың дүниетанымдық көзқарасын қалыптастыратын ғылыми білімдер жүйесімен қарулану. Дарынды және талантты балаларды анықтауда жоспарлауға көп уақыт жұмсап, бірақ жоспарды тез жүзеге асырумен ерекшеленетін оқушының өлшемі. Ойлау қабілетінің жылдамдығы. Сабақты зерттеу тәсілінің демократиялық ерекшеліктердің бірі. Зерттеу үшін бүкіл топ өзіне жауапкершілік алады. Бұл сұрақ міндетті түрде келеді. Зерттеу үшін бүкіл топ өзіне жауапкершілік алады. Ережелерді абсолютті және мызғымас деп қабылдайтын моральдық пайымдау кезеңі. Тілалғыштық және жазалау бұл да келеді. Бірінші деңгей нормативке дейінгі моральдық пайымдау, яғни бірінші кезең тілалғыштық және жазалау. Яғни өнегелі дамудың ең ерте кезеңі болып табылады. Бастауыш мектеп жасындағы балалар арасында кең тараған. Бұл кезеңде балалар ережелерді абсолютті және мызғымас деп санайды. Ережеге бағыну маңызды, себебі бұл жазаға ұрынбау дегенді білдіреді. Екінші кезеңінде тұлғалық ерекшелену және өзара әрекеттесу деп келеді. Мұнда өнегелілік дамудың бұл кезеңінде балалар дара көзқарастарды ескереді. Қылықтар туралы жеке қажеттіліктерге қаншалықты сәйкес келетініне қарай ой білдіреді. Ганс диаграммасында балалар Ганс қажеттіліктеріне қызмет ететін іс-әрекет ең дұрысы дегенді ұғынады. Өнегелі дамудың бұл сатысында өзара түсіністік болуы үшін ол жеке мүддеге сәйкес келуге тиіс болады. Екінші деңгей дәстүрлі моральдық пайымдау болады.
мұның үшінші кезеңінде тұлға аралық қатынастар деп келеді. Әдетте жақсы ұл, жақсы қыз деп қарастырылады. Бұл сатыда даму әлеуметтік тұрғыдан күтілетін және мен рөлдерге қол жеткізуге шоғырланады. Конформизмге және жақсы болып саналатынның барлығына таңдаудың өзара қарым-қатынастарына әсері туралы ойларға назар аударылады. Төртінші кезең әлеуметтік тәртіпті қолдану. Өнегелі дамудың бұл сатысында адамдар пайымдау жасағанда қоғамды тұтас қарастырады, ережелерді орындау және борыш пен өкілеттілікті атқару арқылы заң мен тәртіпті қолдануға ерекше назар аударылады. Үшінші деңгей нормативтіктен кейінгі моральдық пайымдау дейді. Яғни бұндағы 5-ші және 6-ші кезең осы 3-ші деңгейге сай келеді. 5-ші кезең әлеуметтік шарт және жеке сұрақтар. Бұл кезеңде адамдар түрлі құндылықтарды, басқа адамдардың пікірі мен көзқарастарын ескере бастайды. Заңның қағидалары қоғамды қолдану үшін аса маңызды дедікте, қоғам мүшелері мұндай стандарттармен келісуге тиіс. Үшінші деңгейдің 6-ші кезеңі әмбебап қағидаттар. Мұнда Холберг бойынша моральдық пайымдаудың соңғы деңгейі әмбебап этикалық қағидаттарға және абстрактылы пайымдауға негізделеді. Бұл кезеңде адамдар егер олар қағидалармен және заңдармен келіспесе де, әділдіктің үйреншікті болған қағидаттарына сүйенеді. Сабақты зерттеудің алғашқы қадамын көрсетіңіз. Нәтижені қамтамасыз ететін ережелер жүйесін құрады. Ақпаратты сұрыптайтын зейін, яғни ерекше назар аудару үшін ақпаратты шоғырландыруды қамтамасыз ететін ми бөлігі. Маңдай. Ой пікірлерде үлкен алшақтық болып, ресурстарды біріктіруге бағытталған аздаған талпыныс жасайтын әңгіме түрі. Дебат. Басқаларды бақылай отырып, жаңа мінез-құлық қалыптастыратынын білуге болады деген тұжырымға негізделген оқу тәсілі. Әлеуметтік жағдаяттық. Жаттап алынған білімді анықтауға арналған сұрақ төмен дәрежелі. Оқу үдерісінің тиімділігін анықтайтын негізгі фактор балалардың қалай оқитынын мұғалімнің түсінуі. Ұзақ мерзімді жадыда тәжірибелердің толық тізімі алғашқы болып сақталатын компонент. Эпизодта. Балалардың қабілеті жетіп тұрса да, кеңес берілмеген жағдайда тәсілдерді пайдаланбауын өнімділік тапшылығы деген. Флейвел. Скиннер көзқарасы бойынша адамдардың лайықты істері үшін ынталандыру, лайықсыз қылықтарын елемеу немесе жаза қолдану. Оперантты шарттылығы. Оқу нәтижелерінің 5 түрі анықталған. Оқушыға қатысты сыртқы фактор ретінде қарастырылатын оқу нәтижесі. Білімнің сандық ұлғаюы ретінде. Оқу нәтижелерінің 5 түрі анықталған. Жаңағы 20-шы сұрақта біз осыны талдадық. Яғни оқу нәтижелерінің 5 түрі бар дедік. Оқушыға қатысты сыртқы фактор ретінде қарастырылатын оқу нәтижесі. Бірінші, оқу білімнің сандық ұлғаюы ретінде. Екінші, оқу есте сақтау ретінде. Үшінші, оқу ақпарат жинақтау ретінде. Төртінші, оқу мағынаны ұғыну және оның мәнін анықтау ретінде. Бесінші, оқу шынайылықты өзгеше түсіну және түсіндіру тәсілі ретінде болады екен. Құрметті көрермендер, егер де сіздерге осы педагогика пәнінен квалт-тестте келетін нақты тесттерді алу үшін біздің төмендегі сілтемеге өтіп, WhatsApp желісіне жазсаңыздар, біз сіздерге FT форматындағы тесттерді жіберетін боламыз. Әрине, ақылы түрде болады, бірақ өте арзан, қолайлы бағада. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.